Бүгін мың айдында қайырлы қадыр түні. Бұл түнді Астана жұрты асыға күтіп отыр. Елорда тұрғындары жаңадан ашылған Хазірет Сұлтан мешітіне жиналады. Өйткені бұл имандылық ордасында бір мезетте 10 мыңнан астам адам құлшылық ете алады. Елорда тұрғындары таңды ұйқысыз қарсы алып жаратушы еге жалбарынбақ. Алматы Әбдіраман қасиетті түнге әзірленіп жатқан астаналықтармен сұхбаттасып қайтты. Айлардың Сұлтаны Рамазан. Күндердің ұлығы жұма болса, түндердің төресі қадыр түні. Бұл түні тек бір Аллаға мадақ айтылып, жаратушы иеден тілек тіленеді. Таң атқанша айтылған тілек ниеттің барлығы періштелер арқылы Алла Тағалаға жеткізіледі. Сол үшін де барша мұсылман қауымы бұл түнді асыға күтеді. Әрбір мұсылман баласы осы түнді пайдаланып, құлшылықпен, мінәжатпен, ізгілік ниетпен, жақсылықпен өткізуге тиіс. Бұл түні жер бетіне көптен періштелер, Джибрейл періште, руханият әлемі жерге түседі, мұсылмандардың үмметіне жақсылық тілейді, ізгілік тілейді. Дәулет Нұрсұлтанұлы қасиетті түні Мұнарал мешітте болып, құбылаға бет бұрмақ. Алла Тағала қадыр түнін үмбетіме сый ретінде тартып өтті. Бұл бұрынғыларға берілмеген. Ардақты елшіміздің оған Алланың игілігімен сәлем болсын, осындай өнегелі өсиеті бар. Сондықтан сол сыйды қадірлеп құлшылық етуге құмбылмын дейді ол. Аллах Тағала мыңда бір шүкір айтамыз. Жыл сайын мүмкіндік келгенше осы мешітке келіп, уағыз тыңдап, сұхбаттасып, жаңағы мұсылман бауырларымызбен осындай жаңағы мұсылман бауырларымыздың көптеген жиналатын жеріне келуге тырысамыз. Құр алақан кетпес үшін бұ дүниеден салмағы әр сүренің қорғасындай мінсіз Құраннан құнар тарту құптарлық іс. Сол себепті қадыр түнінде бір құдайға құлшылық етіп Құран кәрім оқығанның сауабы мол дейді имамдар. Бақара сүресінде айтылады: «Шахр Рамадан аллази унзила фихил Құран». Бұл Рамазан айы қасиетті Құран түсе бастаған ай дейді. Ендеше адамзаттың екі дүниеде бақытты болу үшін түсірілген бұл Құран айы болғандықтан осы алғашқы түскен сүре түсе бастаған түн осы қадыр түніне сәйкес келеді. Қадыр түнінде жасалған дұға тілектер қабыл болады. Бұл түні барынша Аллаға мінәжат етіп, уағыз тыңдауды міндетім деп санаймын. Өйткені сауапқа кенелетін түннен құр қалып, сан соғып қалғым келмейді. Бұл танымал әнші Құрмаш Маханның толымдойы. Мүмкін болса жаңағы мешітті өткізуге тырысамыз, болмаса жора жолдастардың үйінде басымыз жиналып, бас қосып сол жерде жақсы әңгіме дүкен құрып, насихат айтылып ол жерде. Көбінесе жаңағы құлшылықты көбейтуге, жаңағы Құран оқуға, оқып білген кісіге солай өткізуге тырысамыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, кімде кім қадыр түнінің ақиқатына сеніп, Алла Тағаладан сауап үміт ете отырып, құлшылық етсе бұрынғы істеген күнәлары кешіріледі деді. Сондықтан қадыр түнінде құлшылық етем деуші мұсылмандар үшін мешіттердің есіктері айқара ашық. Себебі барлық жағдай жасалып отыр. Бұл биылған ашылған мешіт, бұл жерде алғаш рет қадыр түні аталып өтпекші. 10 мыңнан аса адам келеді деп күтіп отырмыз. Қауіпсіздік шараларын қамтамасыз етіліп жатыр. Жалпы қадыр түнін күллі әлем жұрты күтеді. Бізбен бірдей түбі бір Түркия елде қадыр түнін құлшылықпен өткізеді. Рамазан айы айрықшай әрі мереке, ал қасиетті түн кешірім сұрайтын сәт дейді түркиялық бауырымыз Ибрахим Йылдырым. Кешқұрын әйелдер үйлерде балаларға бауырсақ деген нәрсе бар ғой, сізде оны біз піші деп айтамыз. Сол оны дайындайды, балалары тағытады. Ондан кейін кешке намазындан кейін бәрі ағзашардан кейін бәрі мешіттерге барады, намаз оқиды. Үйлерде әйелдер жиналып Құран-ы Керім оқиды. Яғни о күн түнден азанға дейін, таңға дейін Құран-ы Керім оқиып, намаз оқып кешірім сұрайды Құдайдан. Бұл Түркияда айтқаным бәр қалаларда, ауылдарда 70-ге дейін адам сол күн ұйықтамайып, Құдайдан кешірім сұрайды. Сауап өрлеудің сатысы, сарп ету күйреудің көпірі. Сол себепті түндердің төресінде бір жылдық тағдырымыз жазылатынын ескерсек, сауабымыздың еселенуі үшін Құдайдан кешірім сұрағанымыз абзал. Өсиеті өтімді иман сөзінен тоқыған өрелі ой осындай. Алмат Әбдіраман, Қайрат Ізбасаров, Ұлттық арна.